Солтүстік Атлантика одағының осы аптада Британияда саммиті өткен. Бір ұйымның ішіндегі одақтастардың әртүрлі пікір білдіріп, тіпті әртүрлі әрекет етуі біздің уақыттың күрделі қалпын көрсететін жарқын мысал. Франция президенті аталған одақтың миы өлді десе, Түркия президенті ол өзінің миы өлген жоқ па, соны тексергені жөн дейді. Белгілі бір елді Англияның айнымас досы немесе мәңгілік дұшпаны деп санауды білместік. Бізде айнымас дос немесе мәңгі дұшпан жоқ. Біздің мәңгілік өзгермейтін тек мүдделеріміз бар. Біздің парыз сонымен ғана жүру. Британияның премьер-министрі болған ағылшынның мемлекеттік қайраткері Генри Джон Темпл Палмерстонның айтқаны еске түседі. Қалқаралық шоушы Арстан Рысбектің материалы. Биыл Солтүстік Атлантикалық альянсқа 70 жыл, оның мерейтойлық саммиті осы аптада Лондонның шетіндегі Уотфорд ауданында өтті. Алқалы жиынға әскери одаққа кіретін 29 елдің басшылары жиналды. Альянс 1949 жылы Кеңес одағына қарсы әскери күш ретінде құрылды. 42-42 соғыс аяқталғаннан кейін НАТО Босния мен Косовода қарулы жанжалдарды тоқтатуға көмектесіп, бұрынғы Югославия республикасы Македонияда азаматтық соғысқа жол бермеді. Оның қазіргі мақсаттары терроризм және соғыстың жаңа формасына жауап беру. Химиялық, биологиялық, ядролық шабуылдардан қорғанудың арнайы тәсілдерін іздеу. НАТО-ны бүгінде әскери айбынымен көтеріліп келе жатқан Қытайда мазалап отыр. Сондықтан саммитте Қытай мәселесі алғаш рет талқыға салынды. Ал әлем ақпарат құралдары бұл мемлекет НАТО-ның жаңа қарсыласы ма деген сауал қоя бастады. Альянстың өзі болса, енді Қытайды бір жағынан экономикалық мүмкіндік, екіншіден жіті назарда ұстайтын ел деп қарастырмақ. Бірінші рет біз Қытайға проблема әрі мүмкіндіктер ретінде сөз арнап отырмыз. Лидерлер бұл мәселелерге альянс болып жауап беруге келісті. Біз Қытайды қару жарақты бақылау пәтуаларына тартудың жолын табуға тиіспіз. Тағы бір даулы мәселе Түркия. Бұл мемлекет НАТО-ға 1952 жылы кірді. Содан бері ол трансатлантикалық одақтың таяу шығыстағы маңызды тірегіне айналды. Дегенмен 70 жылда көп жайт өзгерді. Анкара НАТО-мен ынтымағы жараспаған Ресеймен байланысын нығайтып, биыл одан тіпті S-400 зымыран жүйесін сатып алды. Бірақ НАТО-ның бас хатшысы Йенс Столтенбергтің ескертуші, бұл кешен НАТО-ның қорғаныс аппаратына ешқашан қосылмайды. Және де биыл Түркия Сирияның солтүстігіне әскер кіргізіп, батыстың одақтастары күрд отрядтарына қарсы операция жүргізді. Президент Реджеп Тайып Ердоған саммит қарсаңында мәлімдегендей, НАТО бұл жасақтарды террористер деп танымаса, Түркия альянстың Балтық республикалары мен Польшаны Ресейден қорғау жоспарын қолдамақ емес. Егер НАТО-дағы достарымыз біз әскери операция жүргізген жердегі топтарды террористік ұйымдар деп мойындамаса, кешіріңіздер, кез келген жоспарға қарсылығымызды білдіреміз. Күмәніміз жоқ, альянс жаңаруы керек. Біз 50-ші, 60-ші, 90-ші тіпті 2000-ші жылдары қалыптасқан ұғымдарға бағына алмаймыз. Түркия президенті Реджеп Тайып Ердоған Франция президенті Эммануэль Макронның НАТО миы өлген ұйым дегеніне орай, оның өз миы өліп қалмағанын тексеру керек деп тағы тиісті. Дегенмен Макронның пікірінше, альянс өз алдындағы негізгі міндеттерін айқындамақ түгіл, терроризм деген сөзге бірігіп анықтама бере алмай отыр. Бұл позициясынан Елисей сарайының қожайыны саммит барысында да бас тартқан жоқ. Ал оның америкалық әріптесі Дональд Трамптың ойынша миы өлді деген сөз НАТО-ға тіл тигізумен бірдей. Дегенмен Америка президенті де Солтүстік Атлантикалық одаққа өкпелі. Ол бір сөзінде әскери блокты ескірген және өз қорғанысына жалпы ішкі өнімнің 2%-ны бөлуге қауқарсыз деп айыптады. 2% is very low. It should be 4%. 2%-дің өзі аз, 4% болуы керек. Біреулерді қорғауға 2% жеткіліксіз ғой. Былтырда, одан арғы жылда, бұрында жетпеген, әрине, кейбіреулер айтуы мүмкін, уайымдамаңыз, сіз төлемейсіз деп. Алайда, менің бұл мәселеге көзқарасым осындай. Осы 2%-ды НАТО-ның бюджетіне аудармаған Канада премьер-министрі Джастин Трюдоны Трамп 200-ді деп сөкті. Оның ренішінің тағы бір себебі бар. Трюдо Америка президенті берген тым ұзақ баспасөз мәслихатын келекетіп, журналистердің назарына іліккен. Айта кететін тағы бір жайт, НАТО-да бірліктен алауыздық басым және ол жаңа заман қауіптеріне жауап беруге қауқарсыз деген пікірлер жиі айтылып жүр. Бұған Макрон мен Трамптың сыны қосылды. Мұның бәріне қазір әсіресе Балтық елдері алаңдап отыр. Сондықтан альянс жетекшісі саммит барысында Латвия, Литва, Эстония және Польшаны әрі қарай да қорғауға уәде берді.
Ең алдымен бізде НАТО-ның барлық одақтастарын қорғау жоспары өз орнында тұр. Оған Балтық елдері мен Польша да кіреді. Сонымен қатар бізде жоспарған емес күште бар. Алғаш рет өз тарихымызда Балтық аймағына әскери операцияларға әзір жауынгерлерімізді шоғырландырдық. Шайқасқа дайын топтарымыздың біріне Литвада Германия жетекшілік етіп отыр. Форум кезінде Ресей мәселесі де талқыланды. Бас хатшының сөзінше НАТО Ресейдің қорғану және оған қарсы тұру міндеттемелерін бұдан былайда орындай бермек. Ал Братиславада өтіп жатқан Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының саммитінде Ресей сыртқы істер министрі Сергей Лавров НАТО-ның шығыс Еуропаға қорғаныс инфрақұрылымын жылжытып, әскерін Ресейге жақындатып түсуі аймақтағы шиеленісті тіпті қыздырып, жаңа заманның қырғиқабақ соғысын еске салып отыр деді. Арслан Рысбек, Апта.